Баршаңызға сәлем. Мен бүгін сіздерге үй жағдайында дайындалатын донердің рецептісімен бөлісетін боламын. Үшін ең алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Ендеше кеттік, донерімізді дайындайтын боламыз. Ең бірінші картофелімізді алып, жақсылап жуып, сыртын тазартып алатын боламыз. Тазартылған картоптарымызды алып, ұзынша етіп турап шығатын боламыз. Менде туралған картоптарды алып, салфеткаға жайып, суын құрғатып алдым. Картоптарды міндетті түрде салфеткаға жайып, суын кептіріп аламыз. Картоптарымызды осылайша ұзынша етіп турап шығатын боламыз. Кейін қызып тұрған табадағы майға картоптарымызды салып, жақсылап қызартып қуырып аламыз. Кейін біз донердің салмасын дайындауға кірісеміз. Ол үшін бізге қияр, помидор, тауық еті, қуырылған картофеліміз қажет болады. Қияр мен қызанағымызды осылайша ұзынша етіп турап алатын боламыз. Мен тауық етін алдын ала суға қайнатып, оны да ұзынша етіп турап дайындап қойдым. Кейін кетчуп пен майонезімізге тұз салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Менде лаваштар дайын, магазин лаваштары. Менде 5 лаваш кетті донерге. Кейін лаваштарымыздың ортасына осылайша дайындалған салмаларымызды біртіндеп салатын боламыз. Көрсетілгендей бірінші қиярымызды, тауық етімізді, картоп, помидорымызды салатын боламыз. Видеодан көріп тұрғандарыңыздай лаваштарыңызды осылайша орап шығатын боламыз. Орап дайындап болғаннан кейін қызып тұрған табаға май жақпай, лаваштың екі жағын 5 минуттай қуырып алатын боламыз. Мінекей достар, біздің донеріміз дайын болды. Өте дәмді болып шықты. Рецепт ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк баса кетіңіздер.